Қызыл телпек ертегісі. Көп кішкентай сүйкімді қыз болды. Оны анасы қатты жақсы көреді. Әжесі оны туған күніне қызыл телпек сыйлады. Оны шешпей тастап жүреді. Кемпірлер оны деген қызыл телпек деп айтып жүреді. Сосын деген өлең мамасы оның бәлішті пісіріп, бір құты майды әжеге апарып келші деп, сол кезде оны алып пісіріп алып, соны сыртқа оны жүріп, өлең айтып, сол кезде алдынан қасқыр шығады. Сосын қасқыр айтты: «Қызыл телпек, сен қай жаққа кетіп баратсың?» деп. Сосын айтты: «Мен деген әжеге кетіп баратырмын. Бәлішті пісіріп алып, бір құты майды алып келе жатырмын» деп. Сосын қасқыр айтты: «Әжең қай жақта тұрады?» деп. «Ән жақта орман шетінен тұрады» деп. Сосын қасқыр айтты: «Әжеге кім бірінші жетеді? Жарысайық. Сен ана жолмен жүр, мен ана жолмен жүрем» деп. Сосын қызыл телпек ұзын жолмен жүреді, қасқыр деген қысқа жолмен жүреді. Сосын қасқыр әжеге келіп, есікті қағады. Сосын әже айтады: «Кім бол?» деп. Сосын айтады: «Мен бұл қызыл телпек, сізді бәлішті пісіріп алып, бір құты майды алып келдім» деп. Сосын айтты: «Есіктің қасында бір жіпті төмен қарай тартса, есік ашылады» деп. Есікті ашылғаннан кейін қасқыр оны жұтып қойды. Сосын оның бас киім киіп алып, көзілдірігін киіп алып, қызыл телпегін келгенін күтеді. Сосын қызыл телпек келеді де есікті қағады. Сосын әже айтады: «Кім бол?» деп. Сосын айтады: «Мен бұл қызыл телпек, сізге бәліш алып келдім, бір құты майды алып келдім» деп. Сосын есіктің қасында жіп тұр, соны төменге қарай тартса, есік ашылады деп. Сосын оның есікті ашылғаннан кейін қасқыр оны қызыл телпекті жұтып қойды. Сосын ішін жарысады да, әже мен қызыл телпек орманшы қасқырды көріп, оның ішін жарысады да, сосын әже мен қызыл телпек шайды қойып, әңгімені айтады. «Неге сен құлағыңдар үлкен, сені іштеу үшін? Әже, неге сен қолдар үлкен, сені құшақтау үшін? Әже, неге сен көзің үлкен, сені көру үшін? Әже, неге сен тістен үлкен, сені жеу үшін?» деп. Кемпірлер сыртта жүреді, қасқыр құлап қалғанын көреді де, сосын ішін жарысайды да, үшеуі шай ішіп әңгімелерін айтады.